Қазір өңдеу өнеркәсібінің бәсі басым екенін бас айту үшін, оның экономикадағы үлесін Тау-кеннің табысымен салыстырады. Расымен бұрынағы жылдарға қарағанда айтарлықтай өсім бар. Мәселен, биылғы 8 айда даму қарқыны 6%-тік межені көрсеткен. 2025 жылға қарай өңдеу өнеркәсібінің экспортын 1,5 есе, ал еңбек өнімділігін 30%-ке асыру міндеті тұр. Бірақ бұған жету үшін индустрия 4.0 элементтерін қолданатын және шығарған тауарларын сыртқа жөнелтетін заманауи кәсіпорындар қажет. Президент осындай талап қойып отыр. Ал өткен 30 жылдың қалыбына салып қарайтын болсақ, Қазақстанда 500-ден аса жаңа кәсіпорын ашылды. Тақырыпты Қорған Қонысбайұлы жалғастырады. Бес жүзден аса жаңа кәсіпорынның дені индустрияландырудың алғашқы 5 жылында ашылған. Ірі жобалардың бірі Сыр өңірінде іске асқан шыны шығаратын зауыт. Шетелді қондырғылармен жабдықталған өндіріс орнында 200-дей адам тұрақты жұмысқа орналасты. Зауытта өндірілген шынының 30%-ы экспортталады. Негізгі өндірістік желіден бөлек композит, айна шығаратын, қосымша цехтар ашу жоспарда бар. Алғашқы шыны шығады сәуір айында 2022 жылдың. Одан кейінгі алдағы уақытта енді бөтелкелер, шыны бөтелкелерін шығару процесі арнайы, қазіргі енді технология заманы болғаннан кейін телефон планшеттердің бетіне арнайы шынылар шығару, машиналарға лобовое стекло шығару сияқты келесі проектілер дайын тұр. Соңғы 2 жылда пандемия бүкіл елдің экономикасына кері әсер етті. Бірақ біздегі өңдеу өнеркәсібі бұрынғы деңгейін сақтап қалды. Мәселен, 2020 жылы бұл салада 2 триллион теңгенің өнімі өндірілген. Бұған үлес қосқан кәсіпорындардың бірі Оралдағы Зенит зауыты. Мұндағы жұмысшылар кезекті ірі жобаны бастады. Салмағы 750 тонна болатын бұл әскери су көлігі 2025 жылы пайдалануға берілмек. Зауытта бұған дейін салмағы 400 тоннаға дейінгі кемелер құрастырылған. Жалпы тәуелсіздік жылдарында бұл зауытта 34 су көлігі жасалған. Қазақстанның теңізде шектесетін шекарасы барын ескеріп, біз әскери теңіз флотына қажетті өнім өндіруді ұсындық. 1993 жылдан бастап осы іске шындап кірістік. Осылайша сұңқар, бүркіт, барыс үлгісіндегі кемелер мен жылдам жүзетін катерлер құрастырылды. Елде 2025 жылға қарай өңдеу өнеркәсібінің экспортын 1,5 есе, ал еңбек өнімділігін 30%-ке арттыру міндеті тұр. Ол үшін бізге индустрия 4.0 элементтері бар, әрі өнімдерін экспорттайтын заманауи кәсіпорындар қажет. Өткен қазанның басында Шығыс Қазақстанда ашылған мына кәсіпорын сол талаптарға сай келеді. Ақтоғай кен байыту кешенінің екінші фабрикасын мемлекет басшысының өзі іске қосқан еді. Шын мәнінде біз бүгін қатты әсер қалдыратын стратегиялық, инновациялық ірі жобаны көріп шықтық. Бұл үлкен жетістік. Бұл ұлттық индустрияны дамытуға тың серпін беретін стратегиялық жоба. Соңғы 10 жылда елімізде 1,5 мыңнан астам жаңа кәсіпорын ашылды. Сол 1,5 кәсіпорында бүгінде ұзын ырғасы 220 мың адам жұмыс істейді. Ал 2025 жылға дейін тағы бірқатар ірі өндірісті ашу жоспарда бар. 2025 году мы намерены запустить около 500 индустриальных проектов. 2025 жылға қарай 500-ге жуық индустриялық жобаны іске қосуды жоспарлап отырмыз. Үкімет аталған өндіріс орындарында жұмыс істейтін білікті кадрларды осы бастан дайындау керек. Бүгінде мемлекет жұмыс берушілерге нақты қолдау көрсетіп отыр. Жұмыс орнында оқыту, ұрпақтар келісім шарты және алғашқы жұмыс орны сияқты жас мамандарға қолдау көрсету шаралары іске асырылуда. Мемлекет тарапынан тиісті субсидиялар қарастырылған. Дегенмен әлі де жеткіліксіз. Үкімет атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып жұмыспен қамтуды және қызметкерлердің біліктілігін арттыру ынталандыруға бағытталған қосымша шараларды пысықтауы қажет. 2025 жылға дейін 100 мыңға жуық жаңа жұмыс орны ашылмақ. Ол үшін жалпы сомасы 12 триллион теңгеге жуық 400-ден астам индустриялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Мәселен, Жамбыл облысында жылдық өнімділігі 1 миллион тонна болатын азот, фосфор мен минералды тыңайтқыштар өндіру кешендері салынады. Экономиканың негізгі бағаны осы индустрия екеніне дау жоқ. Сондықтан бұл іске басымдық берілген берілетті.
ал 30 жылда ашылған жаңа 500 кәсіпорынның қатарында қорғаныс өнеркәсібі, көлік құрастыру мен ауыл шаруашылығы техникасын жасау және медицина саласына қажетті импланттарды шығаратын кәсіпорындар бар. Нәтижесінде қазір Қазақстанда жасалған деген брендпен әлемнің 131 еліне отандық өнім экспортталады. Қорған Қонысбайұлы, Олжас Керейхан, Дулат Ентебеков, жеті күн.